Армысыздар оқырмандар қауымы. Біржан сал ауданы Абай ауылының кітапханашысы Қалмұратұлы Ердәулет. 1961 жылы 12 сәуірде Қазақстанның Байқоңыр айлағынан алғашқы ғарыш кемесі көкке көтерілді. Бұл адамзат тарихындағы айтулы оқиға еді. Осылайша Юрий Гагарин әлемнің тұңғыш ғарышкері, ал Байқоңыр ғарыш аймағына айналды. Одан бергі аралықта қаншама ғарышкер аспан әлеміне сапар шегіп, ғылыми зерттеулер жүргізді. Солардың ішінде Қазақстанның үш өкілі Тоқтар Әубәкіров, Талғат Мұсабаев және Айдын Айымбетов те бар. Олардың есімдері Қазақстан тарихы бетіне алтын әріптермен жазылды. Тоқтар Әубәкіров Қазақстаннан шыққан тұңғыш ғарышкер.